Сәлем! Күнтізбеде 2 сәуір. Бұл күннің қандай маңыз барын өзім айтып беремін. Қазақ балалар әдебиетінің негізін салған Сапарғали Бегалин туралы қарашадағы туған күнді айтқам. Бүгін халықаралық балалар әдебиеті күні. Өйткені әлем оқырманына жақсы танысын Ганс Христиан Андерсен 2 сәуірде дүниеге келген. Андерсеннің талай ертегісі қазақ театрларында әр түрлі интерпретацияда қойылып жүр ғой. Ал Бегалинді күші қазір балаларға оқу мен тыңдаудан бөлек көру, визуалды қабылдау маңызды. Сондықтан отандық театрларға құлақ қағыс, Бегалиннің Сәтжаны, Бала мергені, Бес батыры немесе Ұрыншағы әлемді классикадан еш кем емес қой, көрермен назарына ұсынуға әбден лайық. Балалар әдебиеті дегенде ғарыш туралы айтпай кетуге болмайды. 1958 жылы дәл осы күні ақш президенті Дуайт Айзенхауэр аэронавтика және ғарыш кеңістігі ұлттық басқармасын, яғни НАСА-ны құру туралы заңнаманы бекітті. Ол қадамы әрине басты бәсекелестің бұл саладағы жетістіктеріне қайтарған жауап еді. Сол уақытта КСРО жердің алғашқы жасанды серігін көкке ұшырған. НАСА ғарышкерлерін алғаш айға аттандырарда ешқандай сақтандыру компаниясы астронавтардың өміріне жауапкершілік алмаған, өйткені тәуекел тым үлкен еді. Басқарма не істейді? Ғарышкерлердің әр қайсынан қолтаңбалы алып, егер бір оқыс жағдай бола қалса, жақындары соны коллекционерлерге сатып күн көре алар еді. Бірақ айға бағытталған сапардың ешқайсында адам шығыны болған жоқ. Бүгін дүниежүзілік аутизм мәселесіне қатысты ақпарат тарататын күн. Бұл датаны айналып өте алмаймыз, өйткені елімізде мұндай диагнозы бар баланың саны жыл сайын артып барады. Қазіргі көрсеткіш 12 мыңнан көп. Баладан аутизм белгісін байқаған ата-ана бірінші кезекте психолог емес, психотерапевт емес, жоғары медициналық білімі бар психиатрды іздеп табуы қажет. Және шешімді бір ғана қабылдаудан кейін шығару мүмкін емес екенін түсінген дұрыс. Екінші мәселе ата-ананың диагнозды байыппен қабылдауға психологиялық тұрғыда дайын болмауы дейді мамандар. Мұндайда балаңды аз уақытта түбегейлі емдей аламыз дейтін, керісінше зияны көп дәрі-дәрмек жазып беретін алаяқтардың құрығына түсу оңай. Сөйлемейтін бүлдіршін ашуға булығып, сезімін айтқысы келгенін жеткізе алмай қиналуы мүмкін. Өз есімін естімеуі немесе естісе де қарамауы мүмкін. Белгілі бір іс қимылды күніне 100 рет қайталайтын шығар. Ауытқуды барынша азайтатын жалғыз жол психологиялық педагогикалық әдістерді пайдаланып, баламен ерте жастан жұмыс істеу дейді дәрігерлер. Сондай ерекше балалардың Эйнштейн, Моцарт, Дарвин сияқты данышпандарға айналғанын оқыған мен, Назерке Бұрхан, амандықта жүздесейік.